Жамбыл облысы гвардейский елді мекенінде қайтыс болған ақтаулық сарбаз Әлібек Қалбайдың денесі ұшақпен туған жеріне жеткізілді. Марқұмның туыстары Ақшұқыр ауылында тұрады. Олардың айтуынша 18 жастағы сарбаз Қордай ауданындағы нөмірі 30-да 212 әскери бөлімге 18-ші сәуірде барған. 4 күннен соң туыстарына қаралы хабар жетті. Қорғаныс министрлігінің ресми мәліметі бойынша ол таңғы сапқа тұру кезінде есінен танып қалған. Туыстары оның өліміне кінәлілер бар деп, олардың заң алдында жауап беруін талап етіп отыр. Қайғылы оқиғаға қатысты тексеріс жүріп жатыр.